Ақжол фракциясынан республика премьер-министріне. Заңсыз шығарылған капиталды қайтару туралы заң жобасы мәжілісте қаралғанда парламенттік тергеу функциясының қажет екеніне тағы да көзіміз жетті. Ақжол партиясы мұндай ұсыныстарда парламенттік оппозиция туралы заң жобасына 2013 және 2020 жылдары ұсынғанда үкімет соған үнемі қарсы болып тосқауыл қойып отырды. Ал еліміздің демократиялық дамуының өзі бұнда институтты талап етуде. Негізінде барлық дамыған және өзге де мемлекеттердің парламенттеріне тергеу құзыреті берілген. Мәселен, парламенттік тергеуді Америка Құрама Штаттарының Конгресі мен Ұлыбритания парламенті кеңінен қолданады. Германия, Италия, Испания, Чехия, Польша, Литва, Оңтүстік Корея, Жапония, көршілеріміз Ресей мен Өзбекстан мемлекеттерінде парламенттік тергеу және бақылау туралы арнайы заңдар мен регламенттер бар. 2016 жылы ТМД парламентарлық ассамблеясында парламенттік тергеу туралы үлгілік заңның қабылданған болатын. Осыған байланысты капиталдарды қайтару бойынша заңның жақында болған талқылауға сай, өз бастамамызға қайта оралып, Ақжол партиясы парламент және оның депутаттарының мәртебесі туралы және құқықтық актілері туралы заңдарына сәйкес әзірлеген парламенттік тергеу туралы заң жобасын, сондай-ақ оған түсіндірме хатты қоса үкіметке сараптамаға жіберіп отырмыз. Заң жобасының мақсаты демократиялық институттардың халықаралық тәжірибесін енгізу, қоғамдық және парламенттік бақылауды күшейту, өкілді, атқарушы және сот биліктері тармақтарындағы тежеу мен тепе-теңдік балансын қалыптастыру, резонансты оқиғалар, сондай-ақ соларға байланысты және қоғамнан жасырылған болуы мүмкін фактілерге қоғамдық саяси жағынан да баға беру сияқты қағидаттарды іске асыру. Парламенттік тергеу институты енгізу туралы бастама президент Тоқаевтың күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет тұжырымдамасын жүзеге асыруға бағытталған. Работая над законом о возврате незаконно выведенных капиталов, снова показала необходимость наделения парламента функцией парламентского расследования. Демпартия Ақжол вносила такие предложения в законопроекте о парламентской оппозиции в 2013 и 2020 годах, однако оба раза правительство их блокировало. Тем не менее, сегодняшнее развитие государства показывает обоснованность и необходимость этой инициативы. Функциями парламентского расследования наделены практически все развитые и многие развивающиеся страны. Так, наиболее широко институт парламентского расследования применяется Конгрессом США и парламентом Великобритании. Специальные законы и регламенты о парламентском расследовании и контроле действуют в Германии, Италии, Испании, Чехии, Польше, Литве, Южной Корее, Японии, соседних с нами России и Узбекистане. В 2016 году в Межпарламентской ассамблее СНГ был принят модельный закон о парламентском расследовании. В этой связи, а также по итогам недавнего обсуждения закона о возврате капиталов, фракция Ақжол возвращается к своей инициативе и, согласно законов о парламенте и статусе его депутатов и о правовых актах, направляет правительству для экспертизы подготовленный Демпартией Ақжол законопроект о парламентском расследовании, а также пояснительную записку к нему. Целью проекта закона является внедрение передового международного опыта демократических институтов, усиление общественного и парламентского контроля, формирование баланса сдержек и противовесов в системе представительной, исполнительной и судебной ветвей власти, выработка публичной политической оценки по резонансным событиям, а также связанным с ними фактам, которые могли скрываться от общества. Инициатива о внедрении института парламентского расследования направлена на реализацию концепции президента Токаева «Сильный президент, влиятельный парламент, подотчетное правительство». Просим поддержать. Құрметпен Ақжол фракциясының депутаттары.